Назарларыңызда бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жаңа IT-сыныбы ашылған дарынды балаларға арналған мұрагер мектебінде соңғы қоңырау соғылды. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 80 мектеп бітірушілеріне сәттілік тіледі. Қарағандыда төртем дүниеге келді. Жаңа босанған жасана мен салмақтары екі келеге де жетпейтін нәрестелердің жағдайы қалай? Арнамыздан көріңіздер. Аймағымызда дәстүрлі орман егу жұмыстары қалай атқарылып жатыр? Биыл облыста қанша гектар жерге ағаш отырғызылмақ? Сәлден соң. Қарағанды облысындағы алғашқы IT-класс дарынды балаларға арналған мұрагер мектеп-интернаты жанынан ашылды. IT-сыныптың таныстырылымына облыс әкімі Ерлан Қошанов арнайы келді. Аймақ басшысы оқушылардың инновациялық жобаларымен танысып, түлектерді мектеп бітірулермен құттықтады. Биылғы жылы 80 мұрагерлік түлектер үшін соңғы қоңырау соғылды. Мұрагер мектебінде бұл үлкен той, себебі аймақтағы алғашқы IT-сыныптың ашылуы, білім ордасының 20 жылдық мерейтойы және соңғы қоңырау мерекесі тойлануда. Осы жыл ішінде мыңдаған дарынды балалар мектеп ұясынан түлеп ұшты. Оларға үш тілде сапалы білім берумен қатар озық технология ілімін жетік меңгеру үстінде. Мұрагер мектебінің соңғы қоңырауы ерекше көлемде атап өтілді. Салтанатты рәсімнің ерекшелігі Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен өтті. Аймақ басшысы түлектерді төл мерекелерімен құттықтап, алда болатын сынаққа тек сәттілік тіледі. Егер оқуға барам десеңіздер, гранттар көбейіп жатыр. Басқа қалаға барып оқимын десеңіздер, жатақханаларыңыз жайлы дайын болады. Іс бастаймыз десеңіздер, шағын несие бар, басқа да мүмкіндіктер бар. Осының барлығы сіздерге жастардың болашағы үшін жасалып жатқан елбасының қамқорлығы. Мені сондықтан да осы тамаша мүмкіндіктерді мен сіздер болашақта, таяу болашақта барынша мүмкіндікті дұрыс пайдалана біліңіздер деп тілек айтқым келеді. Жолдарыңыз болсын, жолдарыңыз жарқын болсын, алда үлкен армандарыңыз бар, сол армандарыңызға жете беріңіздер. Биылғы оқу жылында мектепті 80 түлек бітіреді. Оның ішінде 10-ы алтын белгіге үміткер болса, 8 оқушы үздік аттестаттарын қорғайтын болады. Болашақ студент жастардан қуанышпен қатар толқу сезімі байқалады. Себебі 11 жыл бойы оқыған білім нәтижелерін дәлелдеп, қалаған мамандық иесі атану үшін алда оларды жауапты сынақ күтіп тұр. Биыл әрине біз үшін ең бір шаттыққа толы кездердің бірі, өйткені біз неше жыл бойы армандап күткен, ансап жеткен мектептің түлегі ретінде болып отырмыз. Биыл біз үшін тіпті ерекше болып отыр, өйткені біріншіден біздің мұрагерімізге биыл 20 жыл. Онымен қатар осы айтулы мерекеде бүгін бізге осы лездемемізге облыс әкімінің өзі келіп отыр. Сонымен қатар Нұр Отан партиясы бізге IT кабинетті беріп отыр. Болашақта қазақ тілі мен әдебиет пәнінің филологы болғым келеді. Ал осы жақында олимпиадаға қатысып, өзімде грант жеңіп алған болатынмын. Облыс әкімі Ерлан Қошанов өңірдегі алғашқы IT-сыныпты аралады. Бұл Нұр Отан партиясы облыстық филиалының бастамасымен жүзеге асқан жобалардың бірі. Аталмыш сыныпта оқушылар көптеген бағдарламаларды үйренетін болады. Оқушылар мұнда бағдарламамен қатар робототехниканы үйреніп оқиды. Биылғы жылы Қарағанды облысы бойынша 22 IT-сынып ашуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ 3 сынып колледжде ашылады, және балалар мен жеткіншектер сарайында болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов оқушылардың түрлі салада бағындырған белестерімен жеткен жетістіктерін көрді. Онда туған жерге тағзым зерттеу жобасы, арнайы мектеп студиясы, логика қабілетін дамыту сыныбы, қайырымдылыққа бағытталған жобалармен робототехника жұмыстары ұсынылған. Аймақ басшысы оқушылардың дамуына жоғары бағалап, болашақта үлкен табыстар тіледі. Осы аталған жобалар цифрлы Қазақстан бағдарламасын іске асыруда маңызды рөл атқаратынын да ерекше атап өтті. Ажырқы Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы қоңырау нөмірі 92-ші мектеп гимназиясының 51 түлегі үшінде соғылды. Аталған білім ордасында ауқымды шара өткізілді. Биылғы оқу жылында білім мекемесінен 5 алтын белгіге үміткер болса, бір оқушы үздік аттестатты қорғайтын болады.
Міне, нөмір 92 гимназияның түлектеріне соңғы қоңырау соғылды. Биыл аталған білім ордасынан 51 түлек үлкен өмірге қадам баспақ. Солардың бірі Төлегенов Әли. Ол осы нөмір 92 гимназияға 2007 жылы қабылданған екен. 11 жыл бойы Әли осы мектептің үздік оқушыларының бірі болып келді. Тіпті ол гимназияның президенті ретінде барлық мәдени шараларға белсене атсалысқан. Сонымен қатар мектеп түлегі қалалық жыл оқушысы байқауының жеңілпазы атанған. Өте қуаныш сезіндемін, бір жағынан кішкене іште кішкентай бір мұң бар, себебі мектеп ол біздің екінші үйіміз, ал сол үйден біз бүгін шыққалы тұрмыз. Осы гимназия президенті ретінде барлық оқушылардың атынан осы бүгінгі күнге дейін бізді мәпелеп өсірген ұстаздарымызға үлкен алғысымды білдіремін. Болашақ түлектерге менің ойымша еңбекқор болыңдар деп айтқым келеді, себебі ОБТ деген ол үлкен бір сынақ, ал өмір сынақтардан тұрады, сондықтан осы сынақтан сүрінбей өту үшін біріншіден еңбекқор болу керек деп ойлаймын. Нөмір 92 гимназияның биыл бітіріп жатқан түлектердің арасында 5 алтын белгі және 1 үздік аттестатқа үміткер бар. Білім ордасының басшысының айтуынша барлық оқушылар 11 жыл бойы өздерін жақсы қырларынан көрсете білген. Сондай-ақ олар гимназияның намысын үлкен халықаралық республикалық додаларда қорғағандығын тілге тиек етті. Енді биылғы түлектердің салтанатты жиыны еліміздің жүрегі, тірегі, бәйтерегі Астана қаласының 20 жылдық мерекесімен тұспа-тұс келіп отыр. Оған біздің оқушыларымыз көптеген жетістіктермен келіп отыр. Биылғы шығалы отырған түлектерімізге алдары ашық болып, ақ жол тілейміз. Салтанатты жиынның тағы бір жауапты сәті бітіруші түлек болашақ гимназияның президентіне төсбелгі табыстайды. Жалғаймын дәстүрлі бол сара жолды, президент деп аталар дара жолды, жетемін қадіріңе өнер білім, атқарам міндетімді алы білім. Салтанатты шараның соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Ол жерде түлектер мектеп жайлы ұстаздар туралы өлеңдер оқып, әндер шырқап, мектеппен қоштасу вальсін биледі. Айдар Дәуренұлы, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Теміртау қаласының тұрғынын өлтіріп, артынша денесін өртеп жіберген күдікті қолға түсті. 25 жастағы азамат қылмыс жасағанын мойындап отыр. Айтуынша, марқұм екеуінің арасында жанжал туып, күдікті қарсыласының денесіне ауыр жарақаттар салған. Содан кейін қылмысын жасыру үшін зардап шегушінің денесін өртеп жіберген. 20 мамыр күні металлургтер шаһарында табылған өртенген адам мәйітіне байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 1-ші бөлімі адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалған еді. Облыстық ішкі істер департаменті басшысының тікелей бақылауына алынған іске қатысты күдіктіні анықтау үшін полиция қызметкерлері барлық қажетті шараларды жүзеге асырды. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында Теміртау қаласының 25 жасар тұрғыны құрықталды. Тергеудің мәліметі байланысты жәбірленушіге дене жарақаттарын келтіргеннен кейін қылмыстың ізін жасыру мақсатында мәйітті өртеп жіберген. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағанды облысының тарихында алғаш рет төртем дүниеге келді. Төрт бірдей баланың анасы атанған 32 жастағы Регина Горх. Үш ұл мен бір қыз сәуірдің төрті күні туған. Ең қызығы бұл жас ананың бірінші жүктілігі екен. Бүгін Саран қаласының отбасы журналистерге сұхбат беруден де бас тартпады. Сәуилердің анасы 4-ші сәуірде босанған. Дәрігерлер балаларды кесерева әдісімен туғызып алғандарын айтады. Оған қоса шақалақтар өте әлсіз болып туғандықтан арнайы жабдықталған аппаратта жатқан. Сперва они мне казались как бы Вильгельм и Готлиб. Төртемнің атанасы Николай мен Регина 2014 жылы қосылған. Осыған дейін бұл отбасы бір сәбиді аңсап жүріпті. Узей Регинаның төрт баланы туатын анықтағанда Николай өзінің ерекше қуанышты екенін жасырмаған. Төрт бала дегенде көзіме жас келді. Бойымды ерекше сезім биледі. Қатты алаңдадық. Анасының ауырмауы үшін барымызды салдық. Енді қолымнан келгенше олардың жағдайын жасауға тырысамын.
Сәбилер туғанда салмағы ең кішісі 1 келі 100, ал ең үлкеннің салмағы 1 келі 700 болған. Облыстық перинатальды орталыққа төртемнің анасы жүкті болған соң 8-ші аптада түскен. Статистика бойынша мұндай жағдайда миллионнан біреу ғана туады. 32 жастағы Регина жүкті кезінде түрлі аурулар туындап, ешқандай қиналмаған. Айтуынша, әр баланың өзінің ерекше мінездері бар. Ой, самая старшая, наоборот. Балалардың үлкені ширақ, тамақты да жақсы жейді. Алайда Йоган сабырлы, тамақ ішіп алса, тыныш ұйықтай береді. Ал Вильгельм мен Готлиб шамалы ширақ. Балалардың тегінде немістің, орыстың, башқұрттың қаны бар. Ал Николай сәбилердің есімін Йоган, Вильгельм, Готлиб және қызын Имма деп атаған. Бір ұл баланың қолы жетілмей туған. Дегенмен сәбилер тірі және денсаулықтары жақсы. Мұндай көп баланың сау болып туу сирек кездеседі екен. Ал Имманың көзіне ота жасалған. Балалар туған соң бір айдай жансақтау бөлімінде жатты. Одан бір айдан кейін патологияда жатты. Балалар жетілмей туды. Сондықтан Эмманың көзіне офтальмолог хирургтар ота жасады. Бұл ота сәтті жасалды. Қазір балалар да, анасының да денсаулығы бір қалыпты. Енді сәбилердің әкешесін алдағы уақытта ұйқысыз түндер күтіп тұр. Екеуіне көмекке туысқандар келген. Көп балалы отбасы Саранда бір бөлмелі үйде тұрады. Николай қойма қызметшісі болып жұмыс істейді. Бұл жанияның қаржылық жағдайлары да керемет емес. Алайда оларға туысқандары сәбилердің арбасын, киімдерін алып беруге уәде беріпті. Бір қозы артық туса, бір түп жусан артық шығады дегендей, бір амалын табамыз дейді төртемнің ата-анасы. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жүз жаңа оқулық жобасы аясында қазақ тіліне аударылған 18 әдебиет Қарағанды экономикалық университетінің кітапханасына түсті. Жаңа кітаптармен оқытушылар және студенттер танысып, ой-пікірлермен бөлісті. Әлемнің белгілі ғалымдары Энтони Кенни, Клаус Шваб, Дэвид Майерс сынды жазушылардың туындыларын енді қарағандылықтар қазақ тілінде оқып, білім көкжиегін кеңейте алады. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласындағы 100 жаңа оқулық жобасын бір жыл артқа тастап жүзеге асырудың алғашқы баспалдағын аттадық десе де болады. Гуманитарлық білім саласындағы әлемдік деңгейде оқытылатын кітаптар енді қарағандылық студенттер мен оқытушылар үшін жоғары оқу орындарында қол жетімді. Әлемдік тәжірибеде Оксфорд, Гарвард сынды оқу ордаларында қолданылатын кітаптармен танысқан бірінші курс студенті Низам Иристаев қолындағы менеджмент пәнінің оқулығын алдағы уақытта оқып шығатынын айтады. Возможность изучить книгу по менеджменту. Енді менеджмент пәнінің оқулығымен қазақ тіліне білім алуға болатындығы қуантады. Мен қазақ тілін үйрену үстіндемін. Сол үшін көптеген кітаптар оқимын. Ал өз мамандығым бойынша пәндерді қазақ тілінде оқуған болатындығын үлкен мәртебе десе де болады. Қарағанды экономикалық университетінің кітапханасына келіп түскен су жаңа оқулықтардың ішінде кәсіпкерлік, философия, менеджмент, психология бағытындағы кітаптар бар. Әрбір бағыттағы 18 әдебиет мыңға жуық данадан кітапхана сөрелерін толықтырды. Кітапхана қызметкерлері келер оқу жылынан бастап осы оқулықтар бойынша студенттерге дәрістер жүргізіледі дейді. Осы оқулықтар үлкен қамқор жасайды жастарға. Келесі академиялық оқу жылынан бастап оқу үдерісіне енгізіледі. На 17 кітаптарының бәрі әрбір саладан журналистика, психология, экономика теория, кәсіпкерлік, философия осы саладан бізде кітаптар бұрын болмаған. Кейбір кітаптар тек қана қазақ тілінде, орысша кейбір кітаптар жоқ, тек қана осы шет тілінен аударып, тікелей қазақшаға келіп түсіп отыр. Руслан Есіпбаев Қарағанды экономикалық университетінде ұйым экономикасы пәнінен дәріс оқиды. Ол бүгінгі күнге дейін өзі жүргізетін сабақтан қазақ тіліндегі оқулықтар жоқтың қасы болған дейді. Кесірінен аталмыш мәселе студенттерге сапалы білім алуға үлкен қиындық тудырып келген. Негізінен бұл кітапқа біздің студенттер осы күнге дейін көп жылдар бойы қол жеткізе алмаған. Өйткені жаңағы қазақ кітаптары бізде өте аз болғандықтан мемлекетте өзімізде осы кітап өте жақсы аударылғанын қарап шықтым. Бұл енді студенттерге және де өз мұғалімдерге де өте керекті жақсы мәлімет деп ойлаймыз. Кітапхана қызметкерлері бұл оқулықтарды оқырман залында ғана емес, үйге алып пайдалануға болатындығын айтады. Сондай-ақ қазақ тіліне аударылған әдебиеттердің электронды нұсқасы мен Қазақстанның 100 жаңа кітабы ашық алаңда да танысуға болады. Биылғы жылдың соңына дейін Қарағанды экономикалық университетінің кітапханасына тағы 30 қазақ тіліне аударылған оқулық келеді деп күтілуде. Аяжан Ералқызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бәрінбек Бесенов атындағы Қарағандық академиясының қылмыстарды сотқа дейінгі тергеу кафедрасына бейіл 20 жыл толып отыр. Осыған орай Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік заңнамасын жетілдірудің болашағы атты халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Онда академияның көшбасшылары, профессор, оқытушылар құрамы және ТМД елдерінен келген қонақтар қатысты. Конференция елбасының Қазақстан халқына жолдаған 7 міндетін іске асыру аясында өтті. Оған академияның көшбасшылары, профессор, оқытушылар құрамы және ТМД елдерінен келген қонақтар қатысты. Солардың бірі аталмыш оқу ордасын бітіріп кеткен түлек Олег Зайцев. Ол бүгінде криминалистер және криминологтар одағының вице-президенті, заң ғылымдарының докторы, профессор, Ресей Федерациясының ғылымға еңбек сіңірген қайраткері. Заңгер өзінің студенттік кезін сағына еске алды. Мен академияны 1983 жылы бітірдім. Ол кезде академия емес, кеңес одағында Қарағанды жоғары мектебі болатын. Бүгін мен үшін ерекше күн. Себебі бізді оқытқан мұғалімдерімізбен жүздестік, әңгімелестік. Қазір білім алған сыныптарымызды өзіміз тұрған бөлмемізге барып аралаймыз. Бүгінде Ресей елінде заңгерлер көп болғандықтан оларды қысқартып жатыр. Ал менің ойымша заңгер қаншалықты көп болса, заң мен тәртіп соншалықты берік болар еді. 1997 жылы Ішкі істер министрлігінің бұйрығымен Қарағанды академиясында қылмыстарды сотқа дейінгі тергеу кафедрасы құрылған. Оның жетекшісі Талғат Сәрсенбаев болды. Оның айтуынша басында қиын болғанымен қазір көптеген маман абыройлы қызмет атқару үстінде. Осы күнге шейін алдын ала тергеу кафедрасын бітірген талай тергеушілер алдын ала тергеу саласында үлкен-үлкен жетістіктерге жетіп, бүгін осы басшы қызметтерде қызмет істеп жүр. Кафедраның бүгінгі 20 жылдық өзінің тәжірибесін атап өтуінде сол ерекше бір мәні бар. Өйткені алдына қойған тапсырманың бәрін өте жоғары деңгейде жүзеге асырып, бүгінгі осында жеткен жетістіктеріміз бар деп, ал елдің алдына паш еткізіп, соны бүгін қуанышта отыр. Пленарлық отырыста Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу заңнамасының мәселелері және құқық қолдану практикасының жекелеген институттарының аспектілері қаралды. Сондай-ақ қазіргі оқып жатқан курсанттар академияның дамуына үлес қосқан азаматтармен танысу мүмкіндігіне ие болды. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Аймағымызда дәстүрлі орман егу жұмыстары атқарылып жатыр. Биыл облыста 419 гектар көлеміндегі аумаққа ағаш отырғызылады. Осынау белгіленген жерге 1 миллион 300 түп тал егу жоспарланған. Қарағанды орман шаруашылығы жаңа Тихоновкадағы қайында алқапқа қарағай көшеттерін отырғызды. Биыл ауа райының қолайсыздығына байланысты маусымдық жұмыс кеш басталған. Қарағанды қаласының аймағына 300 гектарға тал егу жоспарланған. Қарағанды орман шаруашылығы қаламыздағы жаңа техникада қайыңды алқапта 28 гектар көлемінде аумаққа қарағай көшеттерін отырғызды. Бұл көшеттер Көкшетаудан әкелінген. Техника адамдарымыз бәрі маусымдық шараға дайын дейді орманшылар. Елбасымыздың жасыл ел бағдарламасы бойынша Қарағанды орман шаруашылығы жылда 300 гектар көшет отырғызады. Оның ішінде жаңағы биыл міне қарағай отырғызып жатырмыз. 28 гектар жылда 300 гектардан отырғызамыз да, 150 гектарын отырғыздық. Енді 150-ін отырғызып жатырмыз қазір. Техникамыз барлығы ойдағыдай, барлығы жігіттердің барлығы ойдағыдай көмектесіп жатыр. Жан жақтан келіп лесниктердің барлығы. Елімізде Қарағанды өңірі топырағы сортаң, орманы ең аз облыс болып саналады. Ал Қарағанды орман шаруашылығының арнай бағында жылына 1 миллионға дейін көшеттер дайындалады. Ол арнай бақта біздің өңірдің табиғатына сай негізінен үйеңкі қарағаш өсіріледі. Жылдағы тәжірибе бойынша егілген ағаштың 60% өсіп шығуы қажет.
облыстағы 6 орман шаруашылығына көктемгі егіс науқанына жылына 10 миллион теңгеден астам қаржы бөлінеді. Биылғы жылы 419 гектар. 419 гектарға 1 миллион 300 көлемінде екпе ағаштар отырғызылады. Биыл кішкене ауарайдың нашарлауына байланысты кішкене кештеу бастадық. 10-15 күнде орман отырғызамыз. 419 гектарды, енді 300 гектарын отырғыздық. Енді 119 гектар қалды. Ғалымдардың зерттеуінше, 1 гектар орман 400 келі көмір қышқыл газын өңдеп, 12 сағатта 200 келі оттегіні бөліп шығарады. Орманды кеңейту жұмыстары осынау ғылыми зерттеу орталықтарының дайындап берген жобасы бойынша атқарылады. Аймағымызда мамырдың 13-нен басталған маусымдық ағаш отырғызу шаралары осы айдың соңына дейін аяқталуы тиіс. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінде Қарағанды облысының 30 мыңнан астам тұрғыны Дамумет мобильді қосымшасын пайдаланады. Қазірдің өзінде ақпараттық мазмұнды кеңейту бойынша жұмыстар атқарылуда. Бұдан бөлек биылғы жылы кері байланыс және мобильді сауалнама қызмет қосылады. Ұялы қосымшаны пайдалану қаншалықты ыңғайлы екені келесі материалда. Дамумент қосымшасы Қарағанды облысында қазан айынан бастап қолданысқа енген. Оның көмегімен науқастар дәрігерлік қабылдауға, жазылуға, үйге шақыруға және сараптама нәтижесін қадағалап отыруларына болады. Қала тұрғыны Аяжан Меделханова бірінші баласын дүниеге алып келмекші. Жас ана ағымдағы жылдың қазан айынан бастап қосымшаны пайдалануда. Оның айтуынша өте ыңғайлы әрі уақытты үнемдейді. Бұл бағдарламаның артықшылығы үйден шықпай, ұялы телефоннан дәрігерді үйге шақыруға болады, немесе дәрігерге жазылуға болады. Және де қазір жүкті болғаннан бұл жерде жүктілік күнтізбесі бар. Мен үшін ол өте маңызды, және ол жерден көп ақпаратты оқып білдім. Бүгінде дәрігерлерді қағазбастылықтан арылтудың жолы шешімін таба бастады. Цифрланудың арқасында медициналық кітапшалардың орнына электронды денсаулық паспорты еніп, кол орталықтарының қызметі артып, мобильді қосымшалардың жұмысы күшейді. Қазірдің өзінде Дамумент қосымшасы облыс бойынша ондаған мың тұрғын пайдаланады. Қалалық нөмір үшінші емхананың өзінде 18 мыңнан астам адам тіркеліп үлгерген. Еңбекке жарамсыздық қағазы ашылған кезде әр адамға ол қағазды қай уақыттан қай уақытқа дейін қандай диагнозбен қандай уақытта жабылғаны, ашылғаны, қай мекемеде ашылғаны барлығы осы Дамуметке тіркеліп көрініп отырады. Бұл Дамумет ең бірінші адамның осы науқастардың медициналық қызмет алуын жоғарылатып және оны жеңілдетуіне көптеп көмегін тигізіп отыр. Сондай-ақ мамандар аталмыш мобильді қосымша интернет желісі бар барлық аймақтарда жұмыс жасайды деп отыр. Бұл дегеніміз жаңа медициналық жүйе Шалғайдағы ауыл тұрғындары үшін де қолжетімді. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен бұл соңғы жаңалық болатын. Егер қызықты ақпараттарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, келесі аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.